Қайырлы күн, достар! «Орысша оңай» каналына қош келдіңіздер! Бүгін біз ат, лошадь туралы мақал-мәтелдермен танысатын боламыз. Ат – ер қанаты. Лошадь – крыло мужчины. Жылқы – малдың патшасы. Лошадь – царь скота. Ат басына күн тумай, ер атымен сыналмайды. Пока на голову коня не упадет беда, всадник не проверит. Атты аяғы сынар, ерді сөзі сынар. Коня ломает нога, мужчину ломает слово. Аттың сыры иесіне мәлім. Характер коня известен только хозяину. Ат сүрінбей жер танымас. Конь, не спотыкнувшись, землю не узнает. Атты арбаға жегеді, жігітті нарға жегеді. Коня запрягают в повозку, мужчину нагружают, как верблюда. Ат арыса, тулақ, ер арыса, тұмақ. Если конь износится, станет подстилкой, если мужчина устанет, станет ненужным. Ат қиналмай жол шалмас. Конь, не устав, дорогу не преодолеет. Жақсы атқа бір қамшы, жаман атқа мың қамшы. Хорошему коню один удар, плохому коню тысяча ударов. Ал, құрметті достар, осы мақал мәтелдерді жаттап алыңыздар.